Қытайдың шығысындағы Цэньсу провинциясында алапат құйын салдарынан 78 адам көз жұмды. Жарақат алғандардың саны 1000-ға жуықтайды. Ұйтқыған желден кейін жауын мен бұршақ жауды, электр бағаналар мен жарнама тақталары құлаған. Соның кесірінен тұрғындар жарықсыз отыруға мәжбүр. Бірқатар үй опырылып түсті, ал жергілікті билік құрбандар саны әлі де артуы мүмкін деп қауіптеніп отыр.